Бәріне сәлем, сіздермен бірге Влогтур Жетсу. Бүгін біз Алматы облысының өңірлік коммуникациялар қызметінің шақыруымен Қазақстандағы ең биік және ең үлкен сарқырама Бұрханбұлақ сарқырамасына барамыз. Олай болса, бізбен бірге болыңыздар. Бұрханбұлақ сарқырамасы Текеліден 70 сау, Талдықорғаннан 130 шақырым жерде орналасқан. Өкінішке орай Текелі қаласынан тікелей баратын жол жоқ, тек жаяу жүргіншілерге ғана. Ал автокөлікпен баратын жол былай. Алдымен көлікпен Талдықорған Өскемен тасжолына шығып, Қапал ауылына баратын жолға дейін жүреміз. Қапал Батыр мүсінінен оңға бұрылып, Бұрылыстан 23 шақырым жүргеннен кейін қара жолға түсіп, сонымен бірге жолдың ең қиын 55 шақырымын жүріп өту керек. Таудың қара жолымен кез келген көлік жүріп өте алмайды, сондықтан жол талғамайтын көлікпен немесе осындай арнайы көліктерді жалдау қажет. Бізді Қора шатқалына тасымалдайтын Бұрханбұлақ Эко. Неткен табиғат. 4 сағаттық жолдан кейінде Бұрханбұлаққа барар жолдағы асуға да жеттік. Ары қарай жаяу түсуге тура келеді. Қора шатқалы Жоңғар Алатауында теңіз деңгейінен 2000 метр биіктікте орналасқан. Тереңдігі 1000 метрге дейін барады. Бұл жердің климаты континенталды. Қысы суық болса, жазда Қора шатқалында ауа-райы өте жылы әрі жаңбырлы. Бұл жерге жауын-шашын күн сайын түседі десек те болады. Таңертең далада күн шығып тұрса, түстен кейін жаңбыр жауып кетуі әбден ықтимал. Қораның табиғатының әдемілігін сөзбен айтып жеткізу қиын. Егер қаланың әбігеріне шаршасаңыз, онда Қора шатқалы сіз үшін нағыз демалатын жер. Міне, Бұрханбұлақ сарқырамасына да келіп жеттік. Қызықты ақпарат. Біз қазір Орта Азиядағы ең үлкен сарқыраманың қасындамыз. Бұрханбұлақ сарқырамасының биіктігі 168 метрді құрайды. Олай болса, кеттік жақынырақ көрейік. Кейбір мәліметтер бойынша, 1939 жылы Сарыөзек ауылындағы теміржол құрылысына дәл осы ағаштарды кесіп, Қора өзенімен Текелі қаласына дейін ағызып, одан ары Сарыөзекке ат арбамен апарған дейді. Осыдан бірнеше күн бұрын Бұрханбұлақ сарқырамасының маңында өте қайғылы жағдай орын алған болатын. Бұл жердің орманы өртеніп кетті. Өте жантүршігерлік оқиға.
міне адамдардың бейжай әрекетінің кесірінен табиғат осылай зардап шегеді. Қора өзені бастауын 3000 метр биіктікте орналасқан Бессонов мұздығынан алады. Оның ұзындығы 100 шақырымға жуық. Қораның төменгі ағысы Жетісудың үлкен өзендерінің бірі Қараталға барып құяды. Өзеннің бойы және сарқырамаға апаратын жол қалың қылқан жапырақты және самырсын ормандар арқылы өтеді. Сонымен қатар осы орындарға тән нәрсе ол қайыңның көптігі. Қора шатқалының жануарлар әлемі алуан түрлі. Бұл жерлерде қасқыр, сілеусін, тіпті Қазақстанда сирек кездесетін қарбарысы да мекен етеді. Қора шатқалы еліміздегі қоңыр аюдың ең көп мекендейтін жері. Құстар әлемінен бұл маңда Қазақстанның қызыл кітабына енген қыран, тасқара және бүркіт мекендейді. Кешкі астан кейін осылай достарымызбен гитара шертіп өлең айтып отырмыз. Жастық шақ бұл әр адамның өміріндегі ең жарқын және қайталанбас сәттердің бірі. Осы уақытта үйде компьютер ойнаумен өткізбеңіз. Далаға шығып достарыңызбен серуендеңіз, саяхаттаңыз, есте қалардай істер жасаңыз. Себебі ертең соңғы сәтіңіз келген кезде сіз неге мен көп ақша таппадым, немесе өзіме жоғары мансап жасамадым демейсіз. Сіз жіберіп алған мүмкіндіктерге, өткізіп алған уақытыңызға өкінесіз. Турбаза была построена лет 10 назад. Все начиналось с юрдрайда, с резиновых палаток. Потом Владимир Геннадьевич Молоков, как основатель этой турбазы, построил вот эти домики. Все делается для туристов, чтобы хорошо отдохнуть. Да. И разовое питание, прекрасные повара, прекрасная природа. Эко-кемпинг Бурханбұлақ Айко. Экологиялық таза ағаш коттедждер, кең үйлер, ыңғайлы киіз үйлер және жылы шатырлар. Әр үйде жылытқыштар мен электр жүргізілген. Сонымен қатар сізге ұсынылатын қызметтер, монша, үш мезгіл тамақ және ойынға арналған кең алаң. Егер көлігіңіз болмаса, сізді осы жерге тасымалдайтын, кез келген тау-тастан өтетін газ 66 көліктерін жалдай аласыздар. Міне, осымен біздің кезекті шығарылым соңына келіп жетті. Біз сіздермен еліміздегі ең үлкен сарқыраманы, биік тауларды және қалың орманды көрдік. Бұл жердің табиғаты өте керемет, сондықтан әркім өмірінде бір рет болса да осы жақты көруі тиіс деп ойлаймын. Бұрханбұлаққа келушілерге жақсы демалыс, көтеріңкі көңіл-күй және естен кетпес әсер алып қайтуын тілеймін. Сіздермен бірге болған мен Қайсар және Влогтур Жетісу.